Солтүстік Қазақстандағы Қызылжар ауданында екі көпірді су алып кетті. Қазір жергілікті тұрғындар аудан мен облыс орталығына айналма жолмен барып жүр. Оған қоса әлі де су деңгейі көтерілуі мүмкін деген аймақтарға бөгендер салынып, сақтық шаралары атқарылып жатыр. Есіл еркелігі не баста жағасына қонған елдерден ескетеді. Мәселен, Сакаловка мен Большая Малышка ауылдарының арасында көпірді биыл тағы да су басты. Енді тұрғындар 3 шақырым жерге жете алмай мұң болып отыр. Сакаловка ауылының тұрғыны Виктор Одинцов көрші ауылдағы танысына бармақ болған. Есілдің тасып жағаға жайылғанын көріп, салы суға кетті. 25-30 лет уже как он стоит этот мост. 25-30 жыл болды бұл көпірге. Ескі баржаны осы жерге ыңғайлап көпірге келістіріп жасаған кезінде қазір әбден шіреген. Көктемде су астында қалады, сосын су кеткесін оны жөндейді. Тамызда не қыркүйекте ғана қайта қояды. Мына 3 шақырым жердегі тұрғындар кейбір тауарды бізден алады. Сол үшін 60 шақырым жүреді. Бұл Новоникольск ауылына апаратын жол. Осыдан 4 күн бұрын Есіл арнасынан асып, көпір су астында қалды. Ауыл тұрғындарының жыл сайын көретіні осы. Мына көпір тұрғызылмайынша аудан орталығына айналма жолмен қатынауға мәжбүр. У нас как бы люди уже привыкли к такому состоянию. Біздің адамдар үйренген, осы кезде су таситын біледі. Көпір еңісте орналасқан соң суда қалады. Биыл мына жаңа көпірді аяқтауы тиіс. Сонда ғана бұл проблемадан құтыламыз деп ойлаймын. Қазір Сергеев су қоймасындағы жағдай тұрақты. Су тораптың ернеуінен 127 сантиметрге ғана асты. Тасқының алғашқы қарқыны басылды. Бірақ қызылжарлықтар қамсыз отырмайық деп, Есіл сағасының осал тұстарына қайтып бөгендер салуда. Солтүстік Қазақстаннан Сағындық Сәбитұлы, Ерлан Қали, Қазақстан ұлттық арнасы.